армысыз қадырлы көрермен, назарларыңызда Шарайна ақпараттар қызметі, студияда Арман Қазбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Жеңіл ақша табу үшін небір құйтырқы әрекетке баратындардан барынша сақ болу керектігі қанша жерден айтылса да, олардың құрығына түсіп жатқандар саны артпаса кемімей тұр. Қарағандыда саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу іс-шарасы өтті. Ертең Қытай шамдарын іске қосуға тыйым салынады. Қаламызда кейінгі жылдары соңғы қоңырау мен мектеп бітіру кештерінде от немесе аспан шарларын ұшыру сәнге айналған болатын. Алаяқтан айла аспай тұр. Жеңіл ақша табу үшін небір құйтырқы әрекетке баратындардан барынша сақ болу керектігі қанша жерден айтылса да, олардың құрығына түсіп жатқандар саны артпаса кеммей тұр. Тіпті соңғы кездері полицейлердің де атын жамылып хабарласатындар көбейген. Олар ата-аналарға балаларыңыз қылмыс жасады, істі жабу үшін ақша талап етеміз деген желеумен қоңырау шалады. Алаяқтардың алдау схемасынан хабары бола тұра, соған имандай иланып қалуына не себеп? Тілшіміз мәселеге үңіліп көрді. Сюжет көрейік. Зейнет жасындағы қала тұрғыны Геннадий жүзін көрсетпеуді өтінді. Алаяқтың арбауына оңбай алданғаннан бері әлі күнге дейін есімді жия алмай келемін дейді. Оған үйіне қоңырау шалып, ұлының полиция бөлімінде екенін және есірткі тасымалдаған үшін құрықталды деп хабарлаған. Тіпті телефонды екінші адамға беріп, ұлы ретінде де сөйлесіп, жыларман күйде көмек сұраған. Геннадий ұлының такси қызметінде істейтін, кейде ішінде белгісіз зат салынған ұрлы пакет әкелетін дейді. Өзін тергеуші ретінде таныстырған алаяқ ұлының бостандыққа шығу құны миллион тұрады деп кесіп айтты. Тығырыққа тірелген ол қаралы күнге деп жинаған 300 мың теңгесі ғана барын айтқан. Тергеушіні сомдаған әккі алаяқ жарты сағат бойы зейнеткерге маза бермей, ақшаны қайда және қалай беру керектігін айтқан. Жена сказала, что у нас беда. Әйелімнің өңі бұзылып сала берді. Қиындыққа тап болдық деп үйдегі телефон тұтқасын берді. Телефонды алып, мен жайды естігенде жүрегім тулап, дел сал күйге түстім. Эмоциямен айтып тұрғанда адамның даусы өзгереді ғой. Мен ұлым екен деп сеніп қалдым расымен. Қолымда миллион ақша болса ше, оны да беретін едім. 300 мыңды ештеңеге қарамай апарып бердім. Қомақты қаржы. Енді ол қаржыны қайта толтыру үшін барлығынан үнемдеуімізге тура келуде. Алаяқтың бұл әдісі қайта қарқын ала бастады. Мәселен, соңғы 2 аптада Қарағандыда осындай 13 оқиға тіркелген. Өкініштісі, алаяқ арбауына түскендердің дені егде жастағылар. Келтірілген шығын көлемі де бірнеше миллионнан асып жығылады. Если вам поступил звонок. Егер сізге қоңырау шалып, туысыңыз немесе жақыныңыз істі болып қалды десе, дүрбелеңге салынбай сабыр сақтаған абзал. Әртүрлі сылтау айтып, әңгімені үзуге тырысыңыз. Содан кейін сол айтып отырған туысыңызға тікелей хабарласыңыз. Тіпті болмаған жағдайда полиция бөліміне хабарласып, алаяқтар айтып отырған жақыныңыздың шынымен де бөлімшеде екенін рас өтірігін біліңіз. Адвокат Илья Махлов алаяқтар ескі алдау механизмін жаңа технология көмегімен жүзеге асырады дейді. Телефонмен хабарласады, өтірікті шындай сапырып оқиға құрастырады. Қажетті ақшасын бопсалайды, бірақ зардап шегушімен тікелей байланысқа шықпайды. Забирать деньги они уже отправляют. Ақша алу үшін адамдарды телеграм желісі арқылы табады. Кез келген адамға байланысқа шығып, ақша табуға мүмкіндік деген сияқты ұсыныс тастайды. Өздері бірақ ол адаммен тікелей кездеспейді де, көрмейді де. Бірақ сіз алатын қомақты қаржының сізге дейін жету жолындағы біздің қызмет үшін сол ақшадан 5-10% алдымен бізге аударыңыз деп алдайды. Бүгінде Қарағандыда осындай бірнеше жеткізуші курьер ұсталды, бірақ олардың өздері алаяқтарға көмектескендерін кеш түсініп жатады. Ал қулығына құрық бойлатпайтындарды құрықтауда оңай емес, өйткені олардың дені шетелде, сондықтан табу мүмкіндігі де аз. Азамат Серкан, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Тағы бір есірткі қылмысының ісі әшкереленді. Абайда тыйым салынған заттарды таратумен айналысқан азамат анықталып, қамауға алынды. 35 жасар күдікті есірткілік заттардың бір бөлігін жасырып үлгерсе, тағы бір бөлігі үйінен табылды. Толығырақ келесіде. Согласны вы добровольно? Да, согласен. Да. Смотрите. 4 свертка. Абай полициясына патрульдік полиция взводының инспекторынан өзін біртүрлі ұстайтын азаматты байқағаны туралы хабарлама келіп түсті. Кейін анықталғандай полиция жасағы Абайдың 35 жастағы тұрғынын қолға түсірді. Ол есірткіні өзімен бірге сақтаған болуы мүмкін. Оқиға орнына жедел тергеу тобы келді. Видно, да. Полицейлер ұсталған адамнан ұнтақ саты бар 35 түйіншекті тауып тәркіледі. Анықтай келе, ол есірткі заттарын жасыру арқылы сатумен айналысатын мойындады. Бұған дейін ол жұмысын орындап, қаланың қаңырап қалған орындарында 16 данасын тығып үлгерген. Сондай-ақ, полиция күдіктінің тұрғылықты жерінен тағы 19 орамын тапты. Можете, хорошо, да, что там в пачке? То, что...
Сараптама түйіншектерде жалпы салмағы 30 граммнан асатын психотропты зат бар екенін анықтады. Есірткі психотроптық заттарды ірі мөлшерде өткізу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Сот күдіктіге қатысты бұлтартпау шарасын қамауда ұстауды таңдады. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Қарағандыда саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу іс-шарасы өтті. Спасск мемориалдық кешенінде жазықсыз жапа шеккен боздақтардың рухына тағзым етіп, гүл шоқтарын қою рәсім өтті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Отыз бірінші мамыр Қазақстан тарихындағы қайғылы оқиғаларды еске алу күні. 37-38 жылдар аралығы әділетсіздік пен жауыздыққа толы болды. Үлкен үрей туындатқан қанды жылдары қоғамның бұқаралық санасында терең із қалдырды. Бұл мекенде жазықсыз сотталғандардың мыңдаған бұрмаланған тағдырлары жатыр. Сотсыз тергеусіз оққа ұшқан азаматтардың рухы Қазақстан жерінен табылды. Спасскідегі саяси қоғын сүргін құрбандарының мемориалдық зиратында қаралы датаға арналған гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. 31 мамыр біз үшін өте маңызды дата деп білеміз. Өйткені Қазақстан мына посткеңестік мемлекеттердің арасында бірінші болып қоғын сүргін және аштықтың қалған осы зардапты азалы күн ретінде жариялаған болатын. Әйелдерде балаларда жер аударылып тұтқындалды, ал қазақ жеріндегі лагерлерде көптеген өзге ұлт өкілдері аман қалды. Шараға жиналғандар, жер аударылғандар оқиғасын өкінішпен еске алады. Венгрия, Польша, Финляндия, Швеция, Франция, Эстония, Чехия, Словакия республикалары, Израиль, Хорватия, Румыния және Германия Федеративтік Республикасы сияқты елдердің Қазақстандағы дипломатиялық миссияларының өкілдері, Еуропалық одақ өкілдері құрмет көрсетті. Жазықсыз қайтыс болғандарды еске алуға өңір басшысы Ермағанбет Бөлекбаев та болды. Мы собрались на церемонию возложения цветов, посвященной этой скорбной дате. 1937-1938 жылдары 120 мыңнан астам адам қуғын сүргінге ұшырап, оның 25 мыңы атылды. Олардың арасында атақты алаш зиялылары бар. Саяси қуғын сүргін өз дәуірінің көптеген талантты тұлғаларын, мемлекет қоғам қайраткерлерін, қазақ зиялыларының өкілдерін аяусыз қырды. Қайғылы тарихта түрлі этностар мен ұлттар зардап шекті. Өткен ұрпақ қалай біз өмір сүрдік, біз қайдан келдік деген сұрақтың жауабын әрқашан білу керек. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне арналған жолдауында атап өткендей, біз жазықсыз құрбан болғандардың әрқайсысын еске алу арқылы ғана кемел болашаққа жол аша аламыз. Болашақтың бергі іргетасы тәуелсіздіктен басталады. Өткен ғасырдың ең қиын кезеңдерінің бірінде жазықсыз құрбан болғандардың рухына тағзым ету әрқайсымыздың парызымыз, деді ол. Айдын Тонтай тегі, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағанды облысында Өзбекстан елінің компаниясымен бірлесіп, тұрмыстық техника шығарылатын болады. Әрі жоба Сарандағы индустриалды аймақта жүзеге асырылуда. Кездесуде облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев пен Өзбекстанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі экономикалық байланыстарды нығайту және кеңейту мәселелерін талқылады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Өңір басшысы Қарағанды облысының өнімдері әлемнің 54 еліне экспортталатынын айтты. Облыста өзбекстандық серіктестермен бірлескен 25 кәсіпорын жұмыс істейді. Олар сауда, құрылыс, өңдеу өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы және тағы да басқа салаларда жұмыс істейді. Өзбекстанмен екі жақты ынтымақтастықтың сәтті үлгісі RTL Electronics тұрмыстық техника өндіретін зауыт салу. 1500 жұмыс орнын құра отырып, 21 миллиард теңгеден астам инвестиция салу жоспарлануда. 2022 жылы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымы 30%-ға өсіп, 5 миллиард ақш долларын құрады. Дипломаттың айтуынша, алдағы жылдары бұл соманы екі есеге арттыру міндеті қойылған.
Өзіңіз атап өткендей, өткен жылғы сапар барысында 6 инвестициялық жоба іске қосылды. Олардың бірі Артель компаниясымен Саран қаласында іске асырылуда. Бұл өндіріс алдағы уақытта кеңейе түседі деп үміттенеміз. Елші Қарағанды етін мақтап, Өзбекстанға ірі қарамал жеткізу мүмкіндігін қарастырғылары келетінін атап өтті. Олар маусымаралық кезеңде облысымызға ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізуге, және өз кезегінде біздің фермерлерден картоп сатып алуға дайын екендіктерін жеткізді. Сондай-ақ, құрылыс саласындағы ынтымақтастықты кеңейту, бірлескен туризмді дамыту перспективалары бар екені айтылды. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Алаудың залалы алапат. Өткен жылы өрт салдарынан облыстың мемлекеттік орман қорына 90 миллион теңгеден астам шығын келді. Тілсіз жау 17 мың гектардан астам аумақты шарпыған. Өрт қауіпті маусым мен алаудың алапаты жайында облыстық орталық коммуникациялар қызметінің диалог алаңында айтылды. Далалы алқап болсын, орманды мекендерлік өрт оқиғалары көп жағдайда тұрғындардың табиғат аясында өрт қауіпсіздік ережелерін қажетінше сақтамау салдарынан туындайды. Орманға сейіл құруға шыққанда, аңаулап, санырғылақ, жидек теруге барғанда жұртшылық алаудың алапатын ойламай бейқамдық танытады. Сөндірілмеген темекі тұқылы, сіріңке, тұтату тілсіз жаудың туындауына себеп. Табиғи өрттер көрсеткішінің артуы әдетте демалыс күндері адамдар жаппай табиғатқа барған кезде тіркеледі, дейді мамандар. Мәліметке жүгінсек, өткен жылы мемлекет орман қоры аумағында орын алған 50-ге жуық өрттің 32-сі орман шаруашылығы мекемесінің аумағында, 19-ы Қарқаралы ұлттық паркке тиесілі жерлерде және көлік пен темір жол бойларындағы жерлерде де алау тұтану деректері тіркелді. Өрт қауіпті маусым басталған бүгінде жауапты басқармалар қауіп-қатердің алдын алуда. Мемлекет орман қорында өрт болдырмау үшін минералданған жолақтарды жайластыру көзделген. Бізде бүгінгі уақытта 4293 километр жоспарымыз бар, соның 342 километріне минералданған жолақтар жасалды. Орын алған өрт оқиғаларын талдау барысы көрсеткендей, тіркелген 57 орман өртінің 23-і найзағай салдарынан туындаса, 21 тілсіз жау оқиғасы бойынша даладағы алау өршіп, орман өртіне ұласып отыр. Ал 13 оқиға бойынша табиғаттағы оттың тұтануына нендей себеп болғанын нақтыланбаған. Қиындығы сол, алау тұтанса, маңайын жойқын етеді. Биылдың өзінде өрт қауіпті кезең басталғаннан бері 2 орман өрті тіркеліп отыр. Өрт жағдайын болдырмау алдын алу мақсатында облыстық билік биыл қаржы бөлді. Бүгінгі уақытта осы біздің өртті болдырмау үшін, өрттің алдын алу үшін Қарағанды облысы әкімімен облыс бюджеттен қаржы қарастырылды. 1 миллиардқа таяу ақша бөлінді. Ол мынау біздің үш орман шаруашылығының техникасын, құрал жабдықтармен жабдықтау. Онда бүгінгі уақытта өрт сөндіру машина салынды, бір патрульдік машиналар алынып жатыр. Өрт сөндіруге қажетті басқа да құрылғы жабдықтар алынуда, деген Бақтияр Самбаев. Қарағанды облысында орман өртін сөндіруге машықтанған 5 станция тұрғызу жоспарланып отырғанын атап өтті. Ол станциялардың екеуі Ақтоғай ауданында, біреуі Шет ауданында, және Молодежный, Белағаш елді мекендерінде де сондай станциялар салынады. Егіндібұлақта да осындай мақсаттағы станция бой көтереді. Жұртшылыққа ескертер жайт, ормандағы қауіпсіздік талаптарын бұзған үшін әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Талапты тәрк етіп, назарға іліксе, алғашында жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Одан кейін айыппұл көлемі ұлғайтылады. Айыпты болса, табиғатқа келтірілген зиян залал үшінде айыппұл қарастырылған. Бақыт Климатова, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Ертең Қытай шамдарын іске қосуға тыйым салынады. Қаламызда кейінгі жылдары соңғы қоңырау мен мектеп бітіру кештерінде от немесе аспан шарларын ұшыру сәнге айналған болатын. Қарағанды төтенше жағдайлар басқармасының бастығы олардың қауіптілігіне байланысты биыл барлық әрекеттер қатаң түрде тоқтатылатынын ескертті. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Төтенше жағдайлар басқармасының бастығы түлектер мен олардың ата-аналарына Қытай шамдарын пайдаланудың барлық әрекеттері тоқтатылатынын ескертеді. Шар ауаға көтеріліп, ішіндегі ауаны қыздыратын ашық от арқылы қозғалады. Олар сертификатталмаған және сапа стандарттары жоқ, және оны іске қосу кезінде жарақат алу қаупі жоғары. В любом случае мы призываем, чтобы қалай болғанда да біз түсініспеушіліктің болмауы үшін тағы да ескертеміз. Бұл заттарды пайдалануға тыйым салынады, себебі бұл өрттің пайда болуына әкелуі әбден мүмкін.
полиция қызметкерлері төтенше жағдайлар басқармасымен бірлесіп, жастар көп жиналатын жерлерде аталған мәселені пысықтайтын болады. Сондай-ақ Нұрлан Шәкенов тағы бір қауіп факторын еске салды. Бұл яғни терек мамығы кезеңінің бастау алуы. Егер көлікте жанғыш сұйықтықтар ағып кетіп, оған ашық от көзі жетсе, не болатынын елестетудің өзі қорқынышты. Өртенген мамықтан ғимараттар жанып, отырғызылған ағаштарға зардап келеді. Сондай-ақ табиғат аясындағы демалыстар орман қорының азаюының басты себебі болып табылады. Не использовать мангалы сама. Орман алқаптарында болған кезде мангал мен самаурынды пайдалануға болмайды. Оның салдары ауыр болуы мүмкін. Бұл әрекет үшін жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік жаза бар. Егер өрт туындаса, оның салдарына қарай қылмыстық жауапкершілікке де тартылуы мүмкін. Арман Қызбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна. Тәртіп бұзушыларды анықтап, әкелгендерін кері әкетуге мәжбүр етті. Қала бөліктерінің бірінде құрылыс қалдықтарын рұқсат етілмеген жерге төгу оқиғасы орын алды. Дүйсенбі күні жылыжай шаруашылықтарының бірінің қызметкерлері бұрынғы ет комбинатының маңайына белгісіз біреулердің құрылыс қоқыстарын КамАЗ-бен әкеле бастағанына шағымданды. Олар көлік номерлерін ұялы телефондарына түсіріп, бұл оқиғаны көпшілікке жария еткен болатын. Әкімдік бұған рұқсат берілмегенін растады. Полицияда 26 жастағы жүк көлігінің жүргізушісіне қатысты әкімшілік хаттама жасалды. Ол сондай әкелген заттарды алып кетуге мәжбүр болды. Барлық құрылыс қоқыстары қайда кеткені туралы хабарланбады. Мұнда полиция қызметкерлері мен экологиялық қызмет болды. Әкімдік қызметкерлері осы полигонды құрған адамдарды тауып, әкелген заттарын алып тастауды міндеттеді. Өршіл жоба. Қала әкімі үлкен Михайловка станциясында жаяу жүргіншілер көпірінің құрылысын осылай атады. Қазірдің өзінде қарқынды жүріп жатқан жұмыстарды қала басшысы көріп қайтты. Толығырақ бейне сюжетте. По лифтам какое? 9 метров высота подъема. То есть она наверх уходит. Да, наша казахстанская. Әлеуметтік желілерде Мейрам Кожухов үлкен Михайловкадағы теміржол арқылы өтетін жаяу жүргіншілер көпірі жобасының маңыздылығы туралы жазған болатын. Көптеген жылдар бойы адамдар өмірге қауіп төндіретін пойыз құрамдарының астынан өтуге мәжбүр болды. Кей кездері мұның арты қайғылы аяқталып та жатты. Өткелдің биіктігі 7 метр, ұзындығы 66 метр, салмағы 140 тонна болады. Бұл аудандағы құрылысты адамдар көптен бері күтіп отыр. Бұл жерде жүріп тұру өте қиын. Адамдар амалсыздан вагондардың астынан өтуге мәжбүр. Мүмкіндігі шектеулі жандарға ыңғайлы болу үшін мұнда лифт қарастырылған. Қазір болашақ өткелге арналған негіз дайындалуда. Мұнда жақын арада көпірге кіреберіс жолдарды абаттандыру жұмыстары басталады. Атап өтсек, тротуарлар, жарықтандыру және Перронная көшесіндегі жолды асфальттау жүргізіледі. Вот такую ленточку когда перережем? Август-сентябрь должны перерезать. Қала басшысы құрылыс барысын бақылауда ұстайды, және жергілікті тұрғындарға жұмыстарды аяқтағаннан кейін вагондардың астымен жолды қысқартуға тырыспай, қатаң түрде көпірмен өту туралы өтінішпен жүгінді. Арман Қызбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Еркеғали Рахмадиев атындағы Қарағанды академиялық симфониялық оркестрі 40-шы концерттік маусымын жапты. Атаулы датаға орай Астана опера хорының әртістерімен бірге гала-концерт өтті. Сәкен Сейфуллин атындағы театр сахнасында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері өнер көрсетіп, Алеко операсын қойды. Маусым жабар кеш турасында келесі бейнесюжетте. Қарағандылық көрермен үшін бұл жолы классикалық шығармаларға толы ауқымды бағдарлама дайындалды. Бірінші бөлімде жарқын сахналық қойылымдармен Сергей Рахманиновтың «Алека» операсын концерттік қойылым арқылы ұсынды. Бұл шығарма композитордың 19 жасында небәрі 17 күнде жазған туындысы. Талантты сазгер, пианист осы шығарманы сол кезде дипломдық жұмыс ретінде ұсыныпты. Ал қазірде бұл туынды әлемдік классиканың жауһарына айналды. Сергей Рахманиновтың 150 жылдығына орай өз шығармасы кештің көркін ашты. Бұл операның ерекшелігі, біз өзіміз Астана қаласында, Астана опера театрында бұл операны осыдан бір ай бұрын қойдық, концертін исполнениеде. Осы жолда Қарағанды қаласында біз концертін исполнениеде орындаймыз, бірақ бір ерекшелігі, тек қана статично там тұрып орындамаймыз, кішігірім поэзиялық жанрда ойнап,
көрсететін нәрсені көрсетеміз. Өте қызық болады. Еркеғали Рахмадиев атындағы Қарағанды академиялық симфониялық оркестрдің 40-шы концерттік маусым жабар кеші шынымен өте қызықты болды. Поэтикалық музыкалық форматта ұсынылған қойылымдар көрерменді елітіп әкетті. Мен бұл операда Старый цыганның рөлін ойнаймын. Бұл өте жауапкершілігі мол партиялардың рөлдердің бірі деп ойлаймын. Өйткені операның басында егер опера жайында айтатын болсақ, операның басында ол кісі өзінің жаңа операда не болатынын барлығын баяндап береді. Рассказ Старикада біраз нәрсе түсінікті болады деп ойлаймын. Операның режиссері әрі мәтін оқушы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қырғызстанның халық әртісі Сергей Матвеев. Ол Пушкиннің Сығандар поэмасынан үзінділер ұсынды. Концерттік кеште Астана опера театры әртістерінің өнерін Еркеғали Рахмадиев атындағы Қарағанды академиялық симфониялық оркестрі сүйемелдеп отырды. Қарағанды қауымы өте талғампаз екенін білеміз. Сондықтан арнайы үлкен дайындықпен келдік. Айта кетері, қарағандылық оркестрге Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Петр Грибанов 30 жылға жуық жетекшілік етіп келеді. Осы уақыт ішінде елордалық театр мен Қарағанды оркестр арасында жақсы шығармашылық байланыс, тәжірибе алмасу жолға қойылған. Осы ретте Астана опера солистерінің концерттің екінші бөлімінде жеке және дуэтте белгілі опералардан үзінділер мен арияларды орындауы қарағандылық көрермен үшін ерекше әсерлі болды. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, сәрсенбінің сәтіне келіп түскен жаңалықтар еті осындай болды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.